Кешелі бері Елорда әуежайында адам ығыжығы. Себебі Нұрсұлтан мен Алматы қалалары арасында қатынайтын әуе рейстері қайта жанданды. Дегенмен қанша шұғыл жұмысыңыз болса да, бұрынғыдай мұнда емін-еркін кіріп шыға алмайсыз. Әуежайға кіру үшін қолыңызда COVID-19 инфекциясын жұқтырмағандығыңыз туралы анықтама болу керек. Онсыз ұшаққа отыру былай тұрсын, әуежай есігінен ішке аттап баса алмайсыз. Әуежайдың қай бұрышында болса да санитайзерлер орнатылған, және күніне 2 мәрте дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Әуежай карантин кезінде жолаушыларға қызмет көрсетуге толықтай әзір. Сол үшін 170 қызметкер жұмысқа қосылды. Әр ауысымда 40 адам жұмыс істейді. Бүгін әуежайға келушілердің қарасы қалың. Бұнда жүрген тәртіп сақшылары да, медицина қызметкерлері де, және әуежай қызметкерлері де барлығы сақадай сай санитарлық талаптардың дұрыс орындалуын қадағалап жатыр. Барлығына бірдей міндеттелген нәрсе бұл медициналық масканың және қолғаптың болуы. Сонымен қатар, мына жерде кезекте тұрған кезде де ара қашықтықты сақтау бұл міндеттеліп жатыр. Бұл әрине жолаушылардың және осы жерде жүрген барлық қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін. Барлық талаптар қатаң сақталғаннан болар, алғашқы рейспен ұшуға ниетті жолаушылардың сөздерінен вирусқа қатысты қорқыныш байқамадық. Алматыға жұмыс бабымен ұшып баратамыз. Қорқатын несі бар енді? Барлық сақтық шаралары сақталды. Мерекелікте Алматыға кеткен, сосында карантин басталып кетіп, Алматыда қалып қойды. Енді қазір міне мүмкіншілік ашылғаннан кейін керекті құжаттарды дайындап, медициналық анықтамаларды алып, жол тартып бара жатырмын отбасыма. Әлгі тесттің қорытындысы 7 күнге ғана жарамды. Айтпақшы, жолаушыларды шығарып салуға келген азаматтар, егер ішке кіремін десе, олардан да әлгі анықтамалық қағаз талап етіледі. Егер ондай қағазыңыз болмаса, мейлі ол анаңыз болса да, мейлі балаңыз болса да, есіктің сыртынан қоштасасыз. Әне міне дегенше Алматыдан алғашқы ұшақ келіп қонды. Борттан түскен жолаушылардан санитарлық талап жөнінде ешқандай шағым естімедік. Қауіпсіздік өте жоғары деңгейде. Әр адам өзінің орнында, яғни менің қасымда екі орын бос болып тұрды. Ал алдыңғы қатарларда да дәл сондай жағдай болды. Біз ұшақтан түсе салып, бізден қайтан температурамызды өлшеп, сосын барып самолеттан шығарды. Яков Федоров осыған дейін әлемнің 56 елін аралаған белгілі саяхатшы блогер. Елде төтенше жағдай енгізілгелі бері үйде отыр. Тиісінше біраз сапарлары кейінге шегерілген сияқты. Осы көптемде жоспарларым өте көп болды. Мысалы, наурызда Саудия Арабия, Бахрейн, сосын сәуірде Мәскеу мен Санкт-Петербург. Сол карантин бүкіл жоспарымды өзгертті. Карантин ашылса, мен әрине біріншіден қазақстандық туризмді қолдаймын. Ол менің үші өте керек нәрсе. Өткені біз бәріміз білеміз, кейбір ауылдарымыз тек қана туризммен өмір сүреді. Қорқыныш жоқ менде, бірақ сақтық сақтау керек. Біз әлі білмейміз, келесі жылы күзде не болады, пандемия бітеді ма, бітпейді ма. Сол себебі қорқыныш керек емес, бірақ сақтық міндетті түрде сақтау керек менің үші. 4 мамырдан бастап бас қала мен Алматыдан Қызылорда, Өскемен, Семей және Павлодар қалаларына әуе қатынастары жанданады. Жағдай бұдан әрі тұрақтанып жатса, ішкі рейстердің санын арттыру да жоспарланып отыр. Нұрболат Үсен, Жандос Сұлтанғазы, 7 күн.